Хадиша Бөкеева атындағы Қазақ драма театрында «Жарқын болашақ» атты қазақ тілі пәні бойынша 10-шы республикалық олимпиаданың облыстық кезеңі өтті. Білім сайысында облыс орталығы мен аудандардан келген 7-11 сынып оқушылары бақ сынады. Пәндік олимпиадаға Орал білім инновация лицейінің ұжымы ұйытқы болды. Дәстүрлі шарада қала мен аудан ауылдан 126 оқушы сынға түсті. Үміткерлер 5 бағыт бойынша білім білігін танытты. Болашақ тілші әдебиетшілер қазақ тілі әдебиет пәндері бойынша тест тапсырып сайысқа түсті. Жас ғалымдар бағытында оқушылар түрлі тақырыптар бойынша ғылыми жоба қорғады. Ал қазақ әндерін насихаттаймын деген жеткіншектер әнші бұлбұлдар бөлімінде өнер көрсетті. Мемлекеттік тілдің қолданылу аясын кеңейтіп жас өскіннің ана тіліне деген құрметін арттыруды мақсат еткен олимпиаданың тәлімі мол. Облысымыздың аудандарынан, қала мектептерінен және Назарбаев зияткерлік мектебінен оқушылары қатысып отыр. Бұл шараның ұйымдастырудың негізгі мақсаты, яғни мемлекеттік тілімізді дамыту мақсатымен және елбасымыздың рухани жаңғыруына байланысты білім инновация лицейінің оқушыларының қолынан шыққан дүниені насихаттау мақсатымен және қолөнер көрмесін ұйымдастырып отырмыз. Білім сайысына қазақ тілін оқып үйренуге деген ықыласы зор өзге ұлт өкілдері де қатысты. Жазушы болуды армандайтын жас өспірімдер еркін тақырыпта шығарма жазса, мәнерлеп оқығандар сөз шебері бөлімінде бақ сынады. Сөз шебері бағытында қатысып отырмын, өте қуаныштымын. Өзге ұлттармен танысып, ой өрісімді кеңіттім. Менің ойымша жарқын болашақ олимпиадасының мәні ол қазақ тілді дамыту, ұлттық тіліміздің мәртебесін көтеру және өзге ұлттар арасында қазақ тілін дамыту. Сайыс қорытындысында әр бағыт бойынша Гүлден Сахидоқас, Аңсаған Жолдығали, Эльдар Хачартян, Адам Петри, Диара Нұрышева мен Ақбота Сатановалар жеңімпаз атанды. Үздіктер енді сәуір айында Алматыда өтетін республикалық олимпиадада өңір намысын қорғайды. Гүлден Аюпова, Нұрлан Идиров, Эльдар Аюпов, Ақжайық арнасы.